Тағамның арзан қымбаты бар. Картоптың келісі 500 евро тұрады десе не айтар едіңіз? Ал француздер Нурмуати аралында «Ла Бонотте» деп аталатын картоп өсіріп, дәл осындай бағаға сатады. Негізі оның қымбат болатын орны да бар. Себебі «Ла Бонотте» өсетін топырақты теңіз балдырмен ғана тыңайтады екен. Ал еттің қымбатын Жапониядан табасыз. Күншығыс елінде сердің вагию деп аталатын тұқымы бар. Жапондар оны 16 долларлық шараппен суарып, етінің келісін 1000 доллардан сатады екен. Уылдырық бұлайынша да арзан тағам емес, бірақ оның да өзгелерінен қымбат түрі бар. Атына заты сай алмас атты осы уылдырықтың 100 грамы 2000 доллар тұрады. Ал түсі қара да, қызыл да емес, ақ болады екен. Ливандықтар 5000 фунттық шоколад шығарды. Оның бағасына кампиттің ғана емес салынатын ыдысының да құны кіретін болса керек. Олай дейтініміз, әлгі шоколадтың әрқайсын жібек матаға орап, Сваровский тастарымен өрілген алтын қорапқа салып сатады. Ал дәмдеуіштердің арасында шафранның аты озып тұр. Оның бір келісі 6000 доллар тұрады. Себебі осы бір келі шафран алу үшін 2000 дана гүл керек екен. Пиццасымен аты шыққан италиялықтарда өзгелерден қалыспапты. Олар өздерінің уылдырық, шаян, аш шаян, моцарелла мен буфало ірімшіктері қосылған пиццаларын 8300 евроға бағалап отыр.